Армыстар құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Социалова Гүлназ. Бүгін Абай облыстық мәслихатының алғашқы сессия отырысы өтті. Сессия отырысында Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев, Абай облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Наталья Фисенко, облыс әкімінің орынбасарлары, басқарма басшылары, құқық қорғау органдарының басшылары, жаңадан сайланған облыстық мәслихат депутаттары мен бақы өкілдері қатысты. Абай облыстық мәслихатының алғашқы сессия отырысы өтті. Облыс әкімі Нұрлан Оранхаев жаңадан сайланған барша халық қалауларын құттықтап, қоғамдық қызметтеріне сәттілік тіледі. Сессия барысында тұрақты комиссия төрағалары мен мүшелері сайланды. Толыстырған саяси науқан мәресіне жетті. Сайлау баршаңыздың көздеріңіздің алдында ашық, жария, тиімді жүзеге өтті. Бүгін облыстық мәслихаттың 8-ші шақырылымы алғаш бас қосып отыр. Сайлау нәтижесінде жеңіске жеткен барша депутаттарға қызметіне табыс тілеп, алғашқы сессияның ашылуымен құттықтаймын. Жаңадан сайланған әр депутат мемлекетіміз бен қоғам алдындағы зор жауапкершілікті сезініп, ел мүддесін қорғауға адал қызмет жасайды деп сенемін. Бір жыл бұрын мемлекет басшысы саяси жаңғыру бағдарламасын ұсынды. Барлық бастамалар халқымыздың шынайы қолдауына ие болғанын кеше парламент мінберінде қасым-жомарт кемелұлы баса айтты. Саяси жаңғырулар легінде депутаттардың да рөлі едәуір күшейді. Облыстық мәслихат төрағасы лауазымына Қуаныш Сүлейменовтің кандидатурасы ұсынылып, жаңадан сайланған депутаттар оны бір ауыздан қолдады. Жаңадан сайланған мәслихат төрағасы қолдау берген азаматтардың сенімдерін ақтап, белсенді жұмыс атқаратынын атап өтті. Достарымызды беріп, сенім білдіргендеріңізге алғыс айтамын. Рахмет сіздерге. Мен үшін бір үлкен жауапкершілік. Оны сіздермен бірге келу кезде бір артық болып кетсе, алдын ала айтамын, мен бұл тек қана жақсылық үшін, тек қана біздің Абай облысы үшін істеліп отса, бірігіп жұмыс жасауға мен әрқашан дайын. Құрметті әріптестер, баршаңызды халық сенім білдіріп тапсырылған депутаттық мандаттармен құттықтаймын. Алдағы уақытта осы шақырылымның депутаттарымен сіздермен бірлесе отырып, облыс көлеміндегі жұмыстарды атқарып, қойылған жобаларды жауапкершілікпен іске асыратынымызға сенімдемін. Жиын барысында жаңадан сайланған облыстық мәслихат депутаттарына куәлік пен төсбелгі табыс етілді. Сонымен қатар алдағы уақытта атқарылуы керек істерді. Жаңадан сайланған депутаттар талқылап, дереу арада жұмысқа кірісетіндерін баяндады. Бабиченко Владимир Владимирович. Баймуринов Талғат Булатович. Сессия отырысына Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев, Абай облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Наталья Фисенко, жаңадан сайланған облыстық мәслихат депутаттары мен бақ өкілдері қатысты. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6, телеарнасы. Бүгін Семей қаласында жер учаскелерін беру және нысаналы мақсатын өзгерту радиациялық қауіпсіздік туралы заң нормаларының талаптарының сақталуына қатысты ведомствоаралық жұмыс тобының қатысуымен жиын өткізілді. Бүгін кезектен сайлаудан кейін қаламызда Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Абай облысы бойынша департамент жанындағы ведомствоаралық жұмыс тобының жиналысы өтті. Басқармасының басшысы болам. Бізде департамент жанында ведомствоаралық жұмыс тобы бар. Бұл ведомствоаралық жұмыс тобының мақсаты мемлекеттік көрсететін қызметтерін процестерін оңтайландыру және мемлекеттік көрсететін қызметтер барысындағы бюрократиялық салаларды анықтап, оларды жою бойынша ұсыныстар әзірлеу. Жер учаскелерін беру және нысаналы мақсатын өзгерту кезінде радиациялық қауіпсіздік туралы заң нормаларының талаптарының сақталуына қатысты жиында бөліммен жүргізілген сыртқы талдау барысы Аягөз ауданында пайда болушылардың жер телімдерін беру және нысаналы мақсатын өзгерту туралы өтініш қараудан бас тарту фактілері анықталды. Бүгінгі жиналысқа бізде екі сұрақ қаралды, жоспарланып отыр қаралуға.
Бірінші сұрақ ол жер мәселесін. Жер мәселесінде, мысалы, бізде осындай жағдай болды. Бір ауданда жер берген кезде адамдардан жерден шығатын радиациялық фонның нормасын өлшеу туралы құжат сұратқан, мысалы. Ондай бізде барлық аудандарымызда, аудан облыс деңгейінде ешқай жерде болмаған, тек бірақ аудандарынан ғана шықты. Енді заң жүзінде қаншалықты бұл заңдылық екен қарайық десек, нақты ешқай жерде толық жазылмаған мысалы. Сол үшін біз бүгін мүдделі мемлекеттік органдарды шақырып, осы мәселені талқылап, нақты бір ұсыныс берейік деп отырмыз. Болашақта мұндай нәрселер қайталанбасын, адамдардың құқықтары бұзылмасын деген секілді. Жер ресурстарын басқару комитеті қолданыстағы заңнамада радиациялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету талаптары қарастырылғандықтан ғимараттар салу үшін жер учаскелерін бөлу немесе белгілеу кезінде халықтың санитарлық эпидемиологиялық салауаттылығы саласындағы уәкілетті органдарда үйлестіру қажет деп санайды. Сонымен бірге жер кодексі қызмет алушыларға радиациялық қауіпсіздік бойынша мұндай зерттеу жүргізу құқығын жүктемейтінін, сонымен қатар оны өз қаражаты есебінен жүзеге асыру және жер учаскесін беруге кепілдік берілмейтіндігін атап өткен жөн. Темірлан Рысбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВК, Ал телеарнасы. Бүгін өңірде мүмкіндігі шектеулі жандар арасында паралимпиадалық спорт түрлерінен сайысы ұйымдастырылды. Ой санасын тергіткен жас еріндер өз қабілеттілігін көрсетіп, жүлделі орындарға ие болды. Самұрық қазына қорының саламатты болашақ әлеуметтік жобасы аясында Абай облысында алғаш рет паралимпиадалық спорт түрлері боча, бейімделу футболы және инклюзивті хореографиядан Елордада өтетін спорт фестиваліне облыстық іріктеу жарысы өтті. Жас бүлдіршіндерге ата-аналары, дене шынықтыру мұғалімдері мен жаттықтырушылары қолдау көрсетті. Облыс болып құрылғаннан бері ерекше қабілеттілігі бар балалар үшін бірқатар жұмыстар жасалынып жатыр. Соның бірі бүгінгі Абай облысы бойынша алғаш рет паралимпиадалық спорт түрлерінен өтіп жатқан жарыс. Турнирден оза шапқан балалар облыс намысын республикалық дәрежеде қорғайтынына тілектеспіз. Бәсекеге өнерден 20-ға жуық қатысушы қатысып, бақтарын сынасты. Мұндай спорттық басқосудың мақсаты ерекше азаматтардың құқықтарын сақтау, салауатты өмір салтын ұстануларына айрықша көңіл бөлу және дисциплинаға үйрету. Саламатты болашақ әлеуметтік жобасы аясында Семей қаласына келдік. Біздің ұйымға қалалық облыстық структура өкілдерінің қолдауының арқасында қалада спорттық клуб ашылды. Бүгінгі жарыстың басты мақсаты балалар қоғамның толыққанды мүшесі екенін сезінуі мен өздерінің құрметке лайықты екенін түсінулерінде. Дәл бүгін оза шапқан бүлдіршіндер республикалық жарыстарда бақ сынап, жеңімпаз атанып 2024 жылы болатын әлемдік паралимпиадалық жарыста Қазақстан республикасының атын шығарады дегенге сеніміміз мол. Тартысқа толы іс-шара соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлер арнаулы диплом және кубокпен марапатталды. Еркен Асбасекеш, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВК Алты телеарнасы. Семей қаласының әкімдігі су мәселелеріне қатысты ресми мәлімдеме жасады. Теміржол вокзалы ауданындағы магистральдық теміржолдардың астындағы су құбырының судың ағуына байланысты 654 км және Чехов көшелеріндегі 250 мм шойын су құбыры желілерінде жөндеу жұмыстар жүргізілуде. Осыған байланысты сумен жабдықтау мына мекенжайларда уақытша тоқтатылды. Аймауытов көшесі 145, Аймауытов көшесі 147 және Чехов көшелері бойында 93-1, 90, 104, 97, 106, 100 және де Чехов көшесі 93. Горка қазандығы және жеке сектор 10 абонент. Сусыз қалған 235 абонентке су жеткізу ұйымдастырылады. Сумен жабдықтауды тезірек қалпына келтіру мақсатында барлық қажетті техника мен өзге де ресурстар жұмылдырылды. Жөндеу жұмыстарының аяқталу уақыты шамамен 24 сағат. Қазақстан Республикасының сауда және интеграция министрлігі техникалық реттеу және метрология комитетінің төрағасы Қуаныш Елікбаев жұмыс сапарымен Абай облысына келіп, облыс әкімдігінің және ірі кәсіпорындардың өкілдерімен кездесті. Кездесу барысында техникалық реттеу саласындағы өзекті мәселелер көтеріліп, оларды шешу үшін құрылған аймақтық штаб туралы сөз қозғалды. Өңірлік штабқа мемлекеттік органдардың ірі бизнес өкілдерінің, атамекен ОКП-ның және басқа да мекемелердің өкілдері енген.
техникалық реттеу комитетінің және аккредиттеу стандарттау метрологиядан бастап сертификаттау жөніндегі органдарға зертханалар мен сарапшы аудиторияларға дейінгі барлық техникалық реттеу субъектілерінің міндеті азаматтардың өмірі мен денсаулығын сақтау үшін тауарлардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, деді Қуаныш Елікбаев. Кездесу барысында бизнес өкілдері мен жұртшылықтың көкейлерінде жүрген сауалдарын қойып, түсіндірмелер алды. Осыдан кейін азаматтарды жеке қабылдау рәсімі өтті. Егер де қандай да бір мәселе туындаған болса, телеарнамыздың 56-1507 телефон нөміріне қоңырау шалсаңыздар болады. Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тамам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.